ел ішінде және сырттан түскен табыстарды заңдастыру туралы арнайы бағдарламаны ақш қаржы министрлігі дайындап шықты. Оның негізін қалаған Америкада арасында жүргізіліп тұратын және мемлекет қазынасына миллиардтаған доллар түсіретін салық рақымшылығы жөніндегі шаралар болатын. Ал Қазақстанда жоспарланып отырған мүлікті заңдастыру шарасы мұхиттың арғы жағындағы сарапшылардың қолдауына ие болды. Ақшта салықтық рақымшылық бағдарламалары өткен ғасырдың 80-ші жылдарынан бастап жүзеге асырылды. Бұл елдің заңды қатаң ұстанатын азаматтары бала кезден ақ салық төлемегендерді қатаң жаза күтіп тұрғандығын жақсы біледі. Енгізілген ереже бойынша Американың барлық азаматтары мен резиденттері тек шет елден тапқан табыс мөлшерін ғана емес, басқа мемлекеттердегі барлық банктік және инвестициялық есепшоттарын жария етуге міндетті. So there's some very heavy penalties for. Активтерін жасырғандарға өте қатал жаза қарастырылған. Жалпы 2003 жылдан офшорлық активтерді заңдастыру бағдарламасы жүзеге асырылып келеді. Мысалы, сол кезден бері ақштың салық комитеті мен қаржы министрлігі өз азаматтарының шетелдерде ашқан несие карточкаларының өте көп екенін анықтады. Ал 2009 жылы офшорлық шоттардың әшкереленуінен кейін UBS банкі жұмысына қатысты үлкен жанжал туындады. Соңғы 10 жылда ақшта офшорлық активтерді заңдастыруға қатысты 4 бағдарлама жасалды. Мемлекет пен іскерлік саланың мүдделерін қорғау үшін биыл оларға түзетулер енгізілді. Соның салдарынан кейбір кәсіпкерлер салығын төлеуге жедел кірісіп кетсе, енді бір бөлігі Америка азаматтығынан бас тартқан. It's been a three-pronged enforcement effect. Офшорлық активтерді заңдастыру үш бағыт бойынша жүргізіледі. Біріншіден, салықтан жалтаруға жағдай жасаған банктерде жазаланады. Екіншіден, офшорлық шоттарды ашуға көмектескен есепшілер мен заңгерлер және бұл қылмысқа тікелей қатысы бар азаматтар да жауапқа тартылады. Дрохан Ли заңгерлік компаниясының серіктесі әрі балама инвестициялар мен салықтар жөніндегі маманы Джон Дрохан ақштағы заңдастыру үдерісін өте күрделі және түсініксіз деп санайды. Оның айтуынша, құқық қорғау органдары мен салық қызметі қанша тырысқанмен салық төлемеуді әдетке айналдырғандардан бір қадам кейін қалып отырады. Әккі заң бұзушылар өте тапқыр келеді, дейді ол. Қазақстандағы заңдастыру бағдарламасымен тереңірек танысып, оның қаншалықты көп актив түрлерін қамтитынына көз жеткізген соң, табысты жүзеге асатынына күмәнім жоқ. Бірақ үкімет бұл мәселеде ешкімнің лауазымына немесе басқа артықшылықтарына қарамай, бәрінен заңның мүлтіксіз орындалуын талап етуге тиіс. Бұл әлбетте көптеген елдерде кездесетін мәселе. Сонда елдердің бірі Қытай. Гүлмайра Қуатбайқызы, Майра Қабеева, Нью-Йорк.